Сырт елде білім алған жастарымыз елге оралуда. Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетін оқып аяқтаған қазақстандық жастар туған елде қызмет етуге дайын. Білім ордасының шетелдік түлектерімен университет ректоры Виктор Садовничи және Ресейдегі бірқатар елдің елшілері кездесті. Жалпы 40 факультеті бар университетте бүгінде әлемнің 80 мемлекетінен келген 6500 студент білім алуда. Солардың ішінде қазақстандық жастардың саны 700-ге жуық. Айта кету керек, елімізде бұл университеттің бөлімшесі де бар. Келесі жылдан бастап жоғарғы оқу орны 6 жылдық білім беру бағдарламасына көшпек. Қазір оқу ордасында дәстүрлі мамандықтармен бірге ғарышты зерттеп, нанотехнологияларды игеруге көңіл бөлініп, суперкомпьютер жасау бойынша жұмыстар атқарылуда. Қазақстандық түлектер алған бар білімдерін еліміздің өркендеуіне жұмсайтындығын айтып ағынан жарылды. Мен Қазақстанда сүйемін, және болашақта отаным үшін қызмет етемін. Біздің президентке рахметімді айтам. Болашақ программасына түстім. Сол арқылы осы МГУ-ға түстім, МГУ-да оқыдым. Менің мамандығым геолог-барлаушы. Қазіргі уақытта Қазақстанда мұнай кеніштерін зерттеп жатыр. Соған байланысты көп жұмыс орындары бар деп ойлаймын.